Үйір-үйір жылқысы, табын-табын сиыр бар шаруалар Балқашта шөптің бағасы тым қымбаттап кетті. Өзге аудандарға сатылып жатыр. Бақылау жүргізілсін деп наразылық білдіруде. Алла жергілікті билік кәсіпкерге сен шөбіңді, сен етіңді арзан сат деп бұйыра алмаймыз деп отыр. Аудандық әкімдіктің мәжіліс залына жиылған бұл азаматтардың 80-90% қорасы малға толған шаруа иелері. Талаптары аудан халқына жұмышқаның бір бумасы 4-5 мың теңгеге берілсін дейді. Біз алдын ала көктемді қыста біз заявка беріп қойған бізге. Сол 300 рулон, 500 рулон соларымыздың бәрін сояп қырып жібереміз. Олар қыс кезінде арзан бағаға договорға отырып алады. Арзан бағамен олар айдайды. Ал енді өзінің осы аудандағы халыққа елге 9000-ден 8000-ден сатты деген не деген сұмдық? Сонда өз бауырларын қарау керек па? Ал жергілікті билік қарапайым халыққа шаруалармен келісіп шөпті 4000-нан алып беріп жатқанын айтады. Бақанас ауылында суармалы жер жоқ. Бұл жерде ондай шаруашылық жоқ та, сол себепті біз осы Бақанас ауылының ортасындағы жағдайы төмен отбасылар, көп балалы аналар, жетім жесірлер, қарт ардагерлер, жағдайы төмендердің бәріне 4000 теңгеден арзандатылған шөпті үйіне таратып беріп отырмыз. 10-15 рулоннан. Жаңа ауыл әкімінің өзі айтты, бүгінгі күнге 120 рулон келді, енді сенакостың басталған жаңа әр шаруашылыққа міндеттеп қойғанбыз әкелесте. Бұл кісі айтты, бізге 60 үй бар, сондай деді, онда 600 рулон, 10 рулон берейік деп келістік. Алайда бәріне бірдей бұл бағада әпере алмаймыз дейді аудан әкімінің орынбасары. Себебі олар да шөбін орып, сатып осы маусымда табыс тауып отырған кәсіпкерлер. Сыртқа шығаруға шектеу қою керек деген талапқа ауданның аға прокуроры нарық заманында заң тұрғысынан мұндай шектеу қоюға мүмкіндік жоқ екенін айтты. Жіктеп түсіндіріп беруге тырысты. Мысалы, сіз жылқыңызды 400-ға сатасыз, 600-ға сатасыз, өзіңіз білесіз ғой. Сіз бар Алтайда сатасыз ба, жоғарыда Алматыда сатасыз ба, Ақтөбеге барып сатасыз ба, өзіңіз еркіңіз. Әрине, сізде қай жерде көп баға сұрайды, сіз сөйлеп отырсыз. Сол сияқты 50 гектар жер орылған, жұмышқа орылған шаруашылық иесі өзі білетін шығар, қайға барып түсетінін. Бастамашы азаматтар тарапынан жұмышқаны 19 түрлі өнім қатарына қосып шектеу қойылатындай жасаңыздар деді. Әкімдік күнделікті қажетті азық емес екенін айтып, үкіметке шығу керек деп қысқа жауап қайырды. Мұнан кейін азаматтар шөп сатушылар фискалды шекпен жұмыс жүргізбей жатыр деп көлеңкелі жайтты да жайып салды. Түнгі шөпке барсаңыз кішкентай магазинге бір кола, бір жаңағы екі қан шөп алғасыңыз сізге ұрып береді. Ол 1000 теңгеден аспайды оның құны. Фискалшы ұрып береді. Ал мына жерде бір рулон шөпті 10 мың теңгеден сатады. 10 мың теңгеден сатады ғой, 12 мың теңгеден. Оған бірдей көріп беріп отыр ма? Не көрмейді? Алдыңызда шөп бөлек өзінде. Шөп сатып алдыңыз ба? Бүгін сатып алсаңыз, ертең сатып алсаңыз, чек сұраңыз. Чегін қайда деп. Чек бермеді ма? Фиксирт етіңіз, телефон бар, каждый бар телефон. Біз енді... Мағаза ере жазыңыз. Біз енді... Енді кішала. Енді сүйтеміз. Енді кішала. Енді кішала. Бүкіл шөп тасыған мәшинелер райын кетірілім көріп сақтайды. Лапыраптыға. Сөз жерден біз ақсы өтеміз. Халық жиналып барамыз. Фискалын шек сұраймыз. Бәрін сұраймыз. Талап етеміз. Договорларын сұраймыз. Қаяқта шөп. Әрине өз жерінде өскен шөпті удай бағаға сатып алғысы келмейтіндіктері түсінікті. Дегенмен өздерінің де үлкен шаруашылықты ұстап отырған азаматтар екенін ескерсек, талаптары қаншалықты орынды деген ой туады. Ал салықтық тексеріске келгенде құзыретті орган мораторийдің бары тексеріске кедергі екенін айтады. Алайда дәлелі бар шағым болса, тексеру міндетті түрде жүргізіледі. Меруерт Қыдырбайқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Балқаш ауданынан.